Жарайды, жарайды, болды. Бәрін сәлеметсіздер ме, оқушы, және бүгін біз Geometry Dash ойнайтын боламыз. Яғни кеттік, все. Білмеймін, онлайн ойнап жатырмын. Ой, ё-моё, блин, я вообще нубикпін ғой, так, Geometry Dash'те. Блин, ну вообще қиын ғой, достар, қалай? Айтыңдар, достар, кімдер жазын, айтпақшы, лайк басып канал жазуды ұмытпа. Ух, ой, ё-моё. Вообще, достар, түсінбедім, мына ойынды қалай ойнайды. Вообще қиын ғой. Даже біріншісінде. Бұл еще бірінші уровень. Ну, конечно, мен еще новенькиймін ғой, новенький, только бүгін бастадым ойнап. В принципе, қолымнан келді, молодец. Ой, ё-моё, слишком асығамын, достар, так. Мен скачать еткен жоқ, мен онлайн ойнап жатырмын, так что. Ой, ё-моё, слишком кешіктім. Уже жетінші шанс, достар. Просто сразу секірейік былай. Мен түсінбедім, мына вообще қалай ойнайды. Ой, мен шипыға бастым, достар, көрдіңдер ме? Мен шипыға басқанмын, шипыға. Просто асып басу керек екен. Блин, ё-моё, мына қиын ғой вообще, достар. Так, лайк басып қолдап қойыңдар, а то что-то совсем совсем что-то қиындап кетті. Ой, ё-моё, мама мия, мама мия, мама мия, достар, просто мама мия, уже 12-ші шанс бірінші. Да ё-моё, жарайды, жарайды, так. Geometry Dash осылай ұйықтап кетті, уже 14-ші шанс, достар. Вообще кайф емес мынау, айтқан қызық ойын деп. Ну, қызық, иә, бірақ қиын слишком что-то. Қай вообще мына паркур сияқты ғой бір. Ё-моё, қиын ғой, достар. Білмеймін, көбілері подписчиктердің ішінде про шығар уже. А мен нубикпін ғой, нубик. Ата беріңдер маған, пофиг. Вообще екінші орын, білмеймін, қалай өтемін екінші орынға дейін. Білмеймін, қанша мен видео түсіремін просто мына бір уровеньға. А, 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 а. А. Ой, ё-моё, блин. Прям өткен мен едім соңына дейін. Мама мия, просто мама мия. Ой, ё-моё, блин. Қышып кетті. Так, attempt уже 19 шанс. 19 дубль. Так что нормально. Мама мия, просто. Так, басынан бастайық, жарайды. 20-шы до сих пор ма соны көрсетеді? Мен, достар, кешіріңдерші, мен нубикпін ғой, просто нубик. Білмеймін, қандай нубик. Мен вообще Geometry Dash'ты бүгін ғана біліп ойнап тұрмын. Мен білдім, бірақ қармадым, ойнамадым. Так, ё-моё, скин что-то бір бәле, короче. Бірақ, конечно, мен новенькиймін ғой вообще. Эх. Шипыға вообще баспау қиын екен вообще, иә? Прям былай, прям. Мен как будто бір түсініп бастадым кішкене. Походу, кішкене түсініп бастадым. Блин. Мама мия, вообще мынау не? Бұл настоящий Geometry Dash емес вообще, мен клон ойнап жатырмын, потому что шын Geometry Dash қиын болатын шығар. Төменде осы ойынның, осы сайтымен ойнап жатқан этот никнейм уже табуға болады. Все игру нет. Ну, жазылып тұр, конечно, бәрі. Видеоға түсіргенде реклама болсын деп. Ё-моё. Мына, достар, кейбіреулерін ойлайтын шығарсыңдар, мә, нубик екенсің деп, иә? Қалай мен түстім ғой? А, бұрыш, бұрышқа да басуға болмай ма? Ё-моё. Так. Ну, жарайды. Ой, ё-моё, мен бастым ғой. Лагать етеді уже. Так. 31-ші дубль, достар, уже. Мүмкін, мен үлгермесе, мен уже за кадром жасаймын бәрін, потому что мен үлгермей жатырмын. О, наконец, наконец! Кайф, кайф. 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 Ой, ё-моё, блин. Жеткен едім прям. Тоқтамау керек прям. Енді соңғы дубль болсын, давай. Так, ё-моё, мамма мия. Мамма мия, пиццерия деп па. Так, давай, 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 давай. Мен телефоным шыдамайтын шығар деп. Ой, ё. Жарайды, давай. Все игру нет. Ой, ё-моё, блин, ұйықтап кеттім что-то вообще. Лайк пен подписка ұмытпаймыз каналға. Колокольчик деп па. Ё-моё. Жарайды, бәріне сау бол, достар, мен сен бәрі боқшы боламын. Бәріне сау болың.